Қазақстан Республикасының тұңғыш президентімен шын жүректен құттықтаймын. Айтулы күні барша халқымыз үшін маңызды мен мазмұны ерекше екендігі сөзсіз. Бұл ғасырлар тоғысында ата-бабалар аңсаған аңсарлы әлем, азаттықтың алауын аңсаған тәуелсіздіктің тұсауын кескен қазақ жұртын әлемге бейбіт сүйгіш ел тілдері атты ұлт ретінде танытқан елі еріне, ері еліне сенген елбасымыздың мәртебесі әлем алдында биіктей берсін. Мемлекеттілік тарихымыздың мерейлі мерекесі тұңғыш президент күні құтты болсын. Бірлігімнің бұзылмаған қаймағы, бейбіт күнде желбіреген байрағы, барлық ұлттар бақыт тапқан өзіңнен Қазақстан ынтымақтың айғағы. Ата бабам мың сынаққа шыдаған, тәңірден тек тәуелсіздік сұраған, азаттықтың ақтаңы үшін тер төккен тұңғыш қазақ президент ұрпағы. Сүйеу болған аналарға жылаған, тіреу болған балаларға құлаған. Елдің жерін арқалаған, нар тұлған тұңғыш қазақ президент ұрпағы. Астанам бар азатпын деп қуанам. Топқа түссем көк байрақты ту алам. Тұңғыш қазақ мемлекетін құраушы, елін сүйген, елі сүйген нұра. Астанам, алдымен даласы, ерлердің.